Алматы облысының Еңбекшіқазақ ауданына қарасты Түрген ауылында тіршілік нәрі тапшы. Құбырдан су ақпай қалғанда әкімдік суды тұрғындарға көлікпен тасиды. Ал халықты тіршілік нәрімен қамтуға жауапты Бастау серіктестігі міндетін дұрыс атқармайды дейді түргендіктер. Түрген ауылының тұрғыны Ольга Лапатинаның үйінде су бірде ақса, бірде ақпайды. Сондықтан амалдың жоқтығынан арнайы орнатылған су сорғыны қолдануға мәжбүр. Кейбір күндер сырттан шелектеп тасып, әлек болады. Біраз жылдан бері су тапшылығын көріп келе жатқан тұрғындар мәселені ауылдық әкімдікке айтумен ақ келеді. Бірақ бір көшеде су үздіксіз ағып тұрса, басқаларында тоқтап қалады. Бізде су жоқ. Мына қар қалай ериді, бізде жоқ. Бірақ мына біздің жоқарымызда қонайып та су бар. Бізде жоқ. Осы домдарда, міне, осы магазин, осы ненің барлығында жоқ. Жазда ғана бір таз су жоқ. Бүткен агротымыз құрап кетті, өзіміз су тасып, шелек көтеріп қаңғып жүреміз. Су жоқ, сонымен қыста су бар. Сол үшін ана каналымыздың тұрбасын жаңартсын деп айтамын. Түрген ауылдық округін екі мекеме сумен қамтамасыз етеді. Бірі есік су мемлекеттік мекемесі болса, екіншісі Бастау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Есік су 1400, ал Бастау 1800 абонементке су жеткізу қызметін атқарады. Бастау серіктестігіне тиесілі құбырлар әбден ескірген. Жылда әр жері тесіліп, жөндеу жұмыстары атқарылады. Сондықтан тұрғындарға су бармай қалады. Серіктестіктің жұмысына қатысты сын көп. Компания басшылары тұрғындармен кездесуден қашады. Сондай-ақ биыл Түрген бастапқы су жинақтау орнында да су аз. Бірақ ауыл сусыз қалмайды. Қазіргі уақытта 1,5 шақырым құбыр жөнделіп жатыр дейді әкімдік өкілдері. Біздің есеп бойынша бізге 50 шақырым керек, оның 24 шақырымы қазір есік су құбырында. 30 шақырымдай су құбыры Бастау жауапкершілігі шектеулі. Сол 30 шақырымдан етсек, сонымен жалпы 55 шақырым жаңа су құбырлары орнатылады. Ол мына уже бар 24-ке тағы да 30-ын қосылады деп отыр. 70-ші жылғы салынған құбырлар ғой, өзіңіз түсініп отырсыз. Олар уже өзі жұмысын атқардан етті, арасында бұзылады, сынады, жарылады дегендей. Ол ондай кезде біз дер кезінде хат жолдаймыз, сол кезде сол жұмыстарды атқаруға. Әрине, 15,000 тұрғыны бар Түргендегі ауыз су мәселесін түбегейлі шешуге бірнеше жыл уақыт кетеді. Қазір су тапшылығын ауылдың тең жартысы сезініп отыр. Өткен жылы жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, мемлекеттік сараптамаға жіберілген. Дегенмен, жаңа су құбырының қашан тартылатыны әзірге белгісіз. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы облысы.